Бүгінгі күні өрт қауіпсіздігінің тәуекелділігі жоғары 56 нысан назарға іліккен. Өрт қауіпсіздігі ескерілмеген бірнеше кәсіпкерлік субъектілеріне ескертулер жасалып, белгілі бір уақыт ішінде қателік түзетіліп, олқылықтың орны толтырылуы тиіс болатын. Осы орайда төтеншеліктер ескертулерге мойынсұнбаған бірқатар кәсіпкерлік субъектілерде бар екенін жасырмады. Ағымдағы жылдың бірінші жартыжылдығына арналған тексеріс кестесі сәйкес білім беру объектілер және жеке балабақшалар тексерілген болады. Оларда да уақыт келген мерзімде бақылау тексеріс жүргізілуде. Сотқа жолданған сауда объектілеріне 2 миллион 356 мың 900 теңге көлемінде айыппұл салынды. Бүгінгі күнге дейін 31 кәсіпкерлік нысанына қайта бақылау тексерістері жүргізілген. Межелі мерзім ішінде қайтадан заң бұзушылықтарға жол берген 11 объектіге хаттама толтырылып, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 462 бабының 3 тармағы бойынша Орал қалалық әкімшілік сотына жолданып, соттың шешімімен 11 объектіге сомасы 2 миллион 356 900 теңге айыппұл салынған. Сондай-ақ өңірдегі білім беру ошақтары мен жеке балабақшаларға да тексерістер жүргізіліп, мынадай кемшіліктер орын алған. Негізгі бұзушылықтар ол манағы өрт автоматикаларының, өрт дабылдарының жұмыс істемеуі және де эвакуациялық шығу жолдарында есіктердің жабық болуы және де жанғыш материалдармен бітелуі деген сияқты. Және де көбіне кездесетін бұзушылықтар сыртқы өрт сатыларының болмауы балабақшаларда. Еске сала кетсек, көрші Ресейдің Кемеров қаласындағы қайғылы оқиғадан кейін Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының тапсырмасы бойынша сәуір айынан бастап еліміздегі ірі сауда ойын сауық нысандарында кезектен тыс тексерулер басталған еді. Сақтансаң сақтаймын демекші, осы орайда аталмыш қолға алынған шаралардың барлығы да адам өміріне қауіп төндірер жағдайлардың алдын алу барысында атқарылып жатқанын ескеру қажет, дейді төтеншеліктер. Айнұр Төлеуғалиқызы, Мирболат Жағыпар, Рустам Жұмашев, ТДК қыркүйек телеарнасы.